Бұл уақыт тал түстің шамасы еді. Сол кезде күннің жарығы сөніп, бүкіл жерді қараңғылық басты. Ол 3 сағатқа созылды. Киелі үйдегі шымылдық ортасынан қақ айырылып, екіге бөлінді. Иса қатты дауыспен айғайлап, «Әке, сенің қолыңа рухымды тапсырам!» деді. Мұны айтқаннан кейін жан тәсілім етті. Осы оқиғаларды көріп тұрған жүзбасы, «Бұл шынымен әділ адам болған!» деп Құдайды дәріптеді. Қызық көруге жиналған бүкіл халық болған жайттарды көрген соң, опық жеп қайғырып, қолдарымен көкіректерін соққылап қалаға қайтты. Исаның барлық таныстары және Галилеядан еріп келген әйелдер алысырақ жерден осылардың бәріне қарап тұрды. Жоғарғы кеңестің Жүсіп есімді мүшесі бар еді. Яхудея аймағындағы Ариматея қаласынан шыққан осы ізгі де әділ жан Құдайдың патшалығының жер бетінде орнауын аңсап күтіп жүрген болатын. Жүсіп жоғарғы кеңестің қарары мен ісіне келіспеген деді. Осы кісі Пилатқа барып, Исаның мәйітін қабірге қоюға рұқсат сұрап алды. Содан ол денені айқыштан түсіріп алып, бәтес кебінге орады. Оны жартастан нүңгіп жасалған, әлі ешкім қойылмаған бір қабірге апарып қойды. Бұл жұма күнгі кеш, яғни діни демалыс күнінің басталар кезеді. Исаға еріп Галилеядан келген әйелдер Жүсіпке ілесіп келіп, қабірге де оның ішіне сүйектің қалай қойылғанына да қарап тұрды. Содан соң әйелдер қалаға қайтып барып, жұпар заттар мен иіс майлар дайындап қойды. Діни демалыс сенбі күні олар Тәурат заңының талабына сай тыныштық сақтап демалды.